Достар! Сәлем, достар! Бүгін Ақбаян мен Айымның каналында жаңа видео, иә? Иә. Қыздар менен өтінді, анашым, біз де демалысқа шығайықшы деп. Ал мен қыздарға үйде, кәдімгі қарапайым үйдің ауласында пикник ұйымдастырып бердім, достар. Бізбен бірге болыңыздар. Міне достар, біз осындай аулада пикник ұйымдастырдық. Мына гүлдер, гүлдеп жатыр, иісі ше күшті болып тұр ғой, керемет болып, иә. Ал қыздар ашып жей беріңдер. Достар, міне біз осындай алдық. Жақын маңдағы магазинге барғанбыз ғой негізі. Осындай заттар бар екен. Қазір мынаның ішінен подарка шығады, игрушка, иә. Қандай сыйлық шығатынын көреміз. Мына Айымдікі, мына Ақбаяндікі. Аша аласыңдар ма? Аша алмайсың ба? Қазір ашып беремін. Ал қазір Айымдікін көрейік, иә, бірінші Ақбаян, иә? Кәне, Айым, шаша қойшы. Кукуруздың ішінен қандай сыйлық шығады екен? Шықты ма сыйлығың? Вау! Не шықты? Жақсы болды, иә? Екеуің таласып жүредіңдер, иә, қолға тағатынға, иә? Кәні? Молодец. Құтты болсын. Ақбаян, сен көрші, сенікінен не шығады екен? Сенікінен де сондай шығады ма екен? Қазір көрейік. Ақбаян, жай, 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 жай. Жан жағына бәріне ұшырап жатыр ғой, шашырап жатыр. Әлі шықпады ма? Мына жөнді ашылмаған ау. Ана бет жағында тұр. Не шықты? Сенде? Мен біліп тұрған сияқтымын не шыққанын, достар. Не шықты? Шар ма? Кән, бері тұршы, мен көрейін. Аша аласың ба? Аша. Шар шыққан сияқты ма? А, шар емес сияқты, достар. Не, мына жерде ашатын бар екен, қызым. Тас көрейікші. Ұнай ма саған сондай? Ауыстырасың ба Айыммен, Ақбаянмен? Екеуіне бірдей шықпаса енді осылай таласады. Кән, мынау достар не екен? Карман деп атаймыз ғой. Ертең тиындарын, нелерін сап қояды. Айым, саған келесі жолы алып беремін. Сол кезде саған шығады, мықты ма? Ал енді кән, не жейсіңдер? Пикник қой бұл. Енді жалғастыра беріңдер, кел. Айым, жаным, саған келесі алып беремін, мықты ма? Осылай енді аулада қазір әдемілеп пикник ұйымдастырамыз. Міне достар, осылай біз ауламыздағы пикнигіміз осылай өтіп жатыр, иә? Ақбаян, Айым мына тамақтанып отыр жаңағы алған заттармен. Достар, біздің видеомыз ұнаса лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Және де келесіде қандай видео түсіреміз, иә? Соны жаза кетіңіздер. Машинада, 24 сағат машинада деген видео түсіреміз ба? Достар, сіздерге 24 сағат машинада деген видео түсіретін болсақ, қалай, ұнайды ма? Міндетті түрде жаза кетіңіздер. Біз үшін өте маңызды, иә, қыздар, иә? Барлығы араласып жатыр. Қазір тамақтанып алғаннан кейін аулада ойнайтын боламыз, иә? Жаңа шыққан несімен әуре болып жатыр. Айым сұлу. Кән, қызым, аша алдың ба? Міне достар, Айым ашып қойдым, Айым. Міне сұлу еді Айым, одан самай сұлу болып кетті, иә, достар, иә? Иә, Ақбаянда да бар, екеуі таласып жүрген жақсы болды. Біз аулада әлі отырмыз осы жерде. Қыздар, ұнап жатыр ма сендерге пикник? Иә. Жаураған жоқсыңдар ма? Не ұнады сендерге осы жердегі? Заттар. Заттар ұнады ма? Дәмді ме екен? Ау? Бөпеміз отыр, иә, бұл мына жерде бөпеміз отыр, бұзық бөпе бұл. Соған қарап отырмыз бөпемізге, осылай әңгіме айтып қыздармен, иә? Қой, құламайды. Қалың киімді Жарайды. Достар, міне біз отырмыз әлі қыздармен әңгімелесіп, иә? Пикник. Сендер де, достар, ата-аналарыңа осылай демалыс күні аулада қарапайым пикник ұйымдастырып отырыңдар, иә? Осылай отырмыз біз. Ал ауламызда тұра тұршы. Достар, Ақбаянның велигін қараңыздар. Негізі мынау кішкентай 1 жаста кезінде ше, арқасына итеріп жүретін велик болады ғой. Мында төбесі жабық ше, сондай велик тұғын ғой. Олар кәдімгі мінетін велик болған ғой. Айым қайда? Айым ханым, әлі отырсыз ба пикникте? Қимай жатсыз ба кирешки дегендерді? Айым сұлу. Жаным, жаным, жаным сұлу. Қазір енді кішкене велик айдап ойнайды. Төбесі қалған, иә. Мында Ақбаян жүр. Қазір Айым келе жатыр. Өздерінің қазір велигін алып. Осылай, міне бүгінгі күніміз ауа райы әдемі болып тұр, достар. Күн кішкене салқындап жатыр. Мен балам тербетіп жүрмін. Айым. Екеуінің де великтері негізі кішірейген. Бұйырса жаңа велик аламыз. Иә. Ақбаянның осы апрельдің 18-інен 5-ке толады, сол кезде велигін жаңартып береміз, иә? Әзірше оған дейін осы великті айдайды. Айым сұлу. Абайла қызым.